Мен сіздерге бүгін мына қолдың, қарынның бұлшықеттерін ширықтыру үшін арналған жаттығу көрсетейін деп тұрмын. Бұл жаттығу шағала деп аталады. Шағала жаттығуын жасау үшін әуелі екі қолымызды міне мынадай қалыпқа келтіреміз. Енді екі алақанымызды жоғарыға қарай созып керілеміз. Міне қайтадан алғашқы қалыпқа келтіреміз, қайтадан жоғарыға қарай созамыз. Міне өстіп бірте-бірте жылдамдықты арттырамыз. Барынша жылдам жасауға тырысуымыз керек. Міне осылай 5-10 минут жасау керек.